Футболдан премьер-лига командалар арасындағы ел біріншілігінде Петропавлдық Қызылжар футбол клубы өз алаңында Алматылық Қайрат құрама командасын қабылдап, жеңіске жетті. Өткен турда қызылжарлықтар Алматылық ұжымға 0-3 есебімен жеңіліп қалған еді. Сол кеткен есені жерлестеріміз осы ойында қайтаруға тырысып, алғашқы минуттан бастап қарсыластар қақпасына шабуыл үдетті. Нәтижесінде кездесудің 7-ші минутында Қызылжар футбол клубының шабуылшысы Максим Чиканджи мергендігімен көзге түсті. Араға 10 минут салып, Евгений Березкин 2-ші голды соғып, есептеселеді. Оған Қайрат сапынан 61-ші минутта Әділет Сәдібеков 1 голмен ғана жауап қайтарды. Осылайша Қызылжар қарсыласынан 2-1 есебімен басым түсті. Турнир кестесінде Қайратты артқа тастап, 4-ші орынға көтерілді.